Атырауда достық үйінде былинны облыстық этномәдени бірлестігінің орыс халық театры дайындаған «Ангелы не плачут» атты қызықты спектакль қойылды. Біздің түсірілім тобы да премьераға қатысып қайтты. Достық үйінің залында ине шанжыр орын жоқ. Сахнада драматург Аси Катлярдың «Ангелы не плачут» фантасмагориясының көрсетілімі болып жатыр. Қоюшы режиссер Павел Скляренко спектакль сюжетінің негізі өткен мен болашақтың қиылса. Бір пәтерде екі әйел бар, олардың бірі алкоголге тәуелді. Ол тағдырдың тауқыметімен сатқындыққа тап болып баласынан айырылады. Алайда кейіпкер жақсы адамдарға жарқын болашағына сенеді. Пьесадағы оқиғалар дамып келе жатқанда көрермендер бір жерде және бір уақытта бір адамның болашағы мен өткені кездескенін түсінеді. Сегодня жители нашего города собрались. Бүгін біздің қаланың тұрғындары өте маңызды спектакльге жиналды. Менің ойымша бұл әлеуметтік тақырыптарды қозғайды. Өткен шақ, болашақ, қазіргі уақыт өте маңызды. Және адамның өмір сүруін қалай жалғастыру керек, жақсылық пен жамандықты айыра білу. Дұрыс өмір сүру немесе жаман әдеттерге тәуелді болу. Бұл қазір жастар үшін өте өзекті тақырып. Соңғы уақытта біз айына бір рет, екі айда бір рет түрлі қойылымдарды көрсетуге тырысамыз. Және бізді белсенді қолдайтын көрерменнің қолдауымен бәр ойдағыдай болады деп ойлаймын. Әртістердің тамаша ойыны спектакльдің идеясы мен мағынасын жеткізе алды, дейді көрермендер. Ангелы не плачут. Ангелы не боль. Ангелы. Бүгінгі спектакль өте ұнады. Спектакльде өзекті мәселелердің бірі ішімдікке салыну қозғалды. Осындай темаларды көп қозғау керек деп ойлаймын. Орыс халық театры ұйымдастыруымен «Ангелы не плачут» қойылымына келіп отырмын. Өте қатты әсер алдым. Бұнда қойылымнан түсінгенім жанынан тартылысы. Екі жақты қарастыруға болады, бұны терең түсінуге болады, жақсы жастарға деген бір идеялық тұрғыда әсер алуға болады деп ойлаймын. Орыс халық театрының болашақ жоспарлары комедиялық және әлеуметтік сипаттағы қойылымдар. Кішкентай көрермендерде назардан тыс қалмайды. Олар үшін мұнда қуыршақ театры жұмыс істей бастады. Ақмарал Бейсенбаева, Айгүл Хайруллина, Айбек Халымов, жаңалық қызметі.